қазақстанда электрондық цифрлық қолтаңба орнына qr қолданыла бастады бұдан былай елімізде іске қосылған бұл балама тәсіл арқылы кез келген адам Егов және сот кабинетінде құжаттарға қол қоя алады ол үшін тек мобильді қосымшаға кіру керек бұл ең алдымен қазақстандықтардың электрондық қызметтерді ыңғайлы әрі қауіпсіз пайдаланудың қамы үшін дейді цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі public electronic services министерством цифрлық даму министрлігі қазіргі таңда елде сандық үлгідегі қолтаңбаның балама әдісі ретінде qr кодтарды енгізу бойынша белсенді жұмыс жүргізуде ол электрондық қызметтерді алу мен қол қою және түрлі электрондық өтініштерді тапсыру үрдісін жеңілдетуге бағытталған ол үшін алдымен мобильді қосымшаға кіріп тіркеліп алу керек бұл Mobile-ды қолданатын жеке тұлғаларға қатысты егер заңды тұлға болса онда бізде егов бизнес Mobile деген арнайы қосымша жұмыс істейді енді азаматтарға бұрынғыдай электрондық цифрлық қолтаңба алып оны қандай да бір флеш карталарда сақтап өзіңмен бірге тасып жүру қажет болмайды сондай ақ сынды қосымша орнату талап етілмейді The planets... алдағы уақытта елімізде qrдың бұл мүмкіндігін қолдану аясын кенейті көзделген бұл орайда отбасы банкі және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қормен жұмыс жүргізілуде кейін цифрлық баны қажет ететін өзгіді порталдарда ендірілетін болады.